Маржан Оспанова, Шиелі кентіндегі Тоқмағамбетов көшесінің тұрғыны. Соңғы екі айда үш рет теледидар сатып алыпты. Электр кернеуінің тұрақсыздығынан тұрмыстық техникасы жиі күйіп кетеді екен. Ішінде ең көп зардап шеккен мен болдым. Телевизорым кетті, мына модем кетті, жаңағы ноутбуктың несі кетіп отыр, жаңағы не телевизор қотауының несі кетіп отыр, жаңағы қосатын трансформатор ма сонысы. Бір емес екі телевизорым кетіп отыр мен. Мысалға балдарымның барлығына Құдайға шүкір екінші телевизор әкеп, ол да күйіп кетіп отыр. Енді үшінші телевизор алдым, масқара қылып. Шиелідегі Сыздықов, Бөлтекей, Тоқмағамбетов көшелерінің электр жарығы мәселесі шешілмей келе жатқанына 25 жылдан асыпты. Тұрғындардың сөзінше 90-шы жылдары трансформатор қараусыз қалған. Үш жыл светсіз отырдық, сөйтіп ешқандай баланста жоқ деді. Өзіміз ақша жинап, шиелінің әкіміне барып, құрғыздық. Сөйтіп ай сайын ақшаны төлейміз, ана кісі бастық кассирімен. Ақшаны төліп, светтің адамдарына береміз, олар кеп ақшамыз ап кетеді. Бірақ баланста жоқ дейді. Свет өшкен үйіміз дереу ұзбандаймыз 4-47-14-ке. Олар ешқандай телефон алмайды. Алған күні де қайттан қойып қойады телефон. Жауап жоқ. Әкім болса, шиеліде мұндай тозығы жеткен трансформатор көп екенін айтады. Теңгерімінде болмағандықтан тозығы жеткен электр желілерін жөндеуге ешкім қаражат бермейді екен. Шиелі кенті бойынша көше халықты жарықпен қамтамасыз ету мәселесінде әлі де проблемалар бар. Бүгінгі біз сол совет үкіметінен қалған, иесіз қалған 17 трансформатордың құжаттарын рәсімдеп, олардың барлығын жағы әділет басқармасына тіркеп, ары қарай сол трансформаторларға күнделікті жағы қаржы бөліп, сол қарау жұмыстар жүргізу үшін ендігі кезекте бізде қалған жұмыс қазір сол облыстық энергетика басқармасына өткізу жұмыстары жүріп жатыр қазір. Мұнымен қоса әкім шығынға батқан тұрғындарға ешқандай өтемақы төленбейтінде айтты. Жалпы Шиелі кентінде 34 мыңға жуық тұрғын бар. Электр жарығынсыз отырмыз деген үш көшеде 100-ге жуық баспана орналасқан. Мақпал Мұқаңызы, Оңғар Саймосай, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.